аллабараллаассаламу алейкум рахматуллахи уа баракату құрметті қауым құрметті жамағат осы айтылатын тақырыбымыз әлеуметтік желідегі пайдалану әдебі дейді әлбетте қазіргі таңда бүкіл әлем әлеуметтік желіде белсенді жұмыс атқарып кетті әлеуметтік жерде кейде мынау әдептілік мұсылманға тән сипаттарды кейде тастап қоятын жайттарымыз кездеседі ал енді осы әлеуметтік желіде әдептілікті сақтау керектігін мұсылманшылық қасиетті ұмытпау керектігін естен шығармаған жөн деп есептейміз мына осы әлеуметтік желіде көбінесе сөзімізбен ісімізбен ә, өзімізге немесе басқаларға ә, шариғатымызда дінімізде тыйым салынған нәрселерді қозғап кетеміз әлбетте осының барлығы ті бірінші тілден басталады он күнәнің тоғызы тілден екен деп бекер айтылмаған көбінесе өз айтқан сөзімізбен не істейміз қателесіп осындай бір ә, шариғаттың шеңберінен шығып кетеміз алла тағала қасиетті құран кәрімнің рахман сүресінде айтадыәлбетте да, көрсін деп екі көз бермедік пе бе, сөйлесін деп бір тіл қос ерін бермедік пе бе, дейді алла тағала адам баласын ерекше қылып жаратты көрсін деп көз берді сөйлесін деп тіл берді қос ерін берді ал енді қазақта аталарымыз осы тілге байланысты сөздер айтылған сол сөздердің бірінде ақыл ойдың көркі тіл тілдің көркі сөз дейді яғни сөзіміз көркемді болу үшін әлбетте айтқан сөзімізге көңіл аударуымыз керек алла тағала қасиетті құранда ар рахман ал рахман алла жын мен адамдарға құран үйретті адамды жоқтан бар етті және адамға сөйлеуді үйретті дейді алла тағала бізге көп деген жақсы қасиеттерді берді бірақ енді осы тілімізбен бірінші көбінесе алла тағалаға қарсы келетін нәрселерді айтып қоямыз яғни бірінші мезетте ол серік қосу алла тағала қасиетті құранда айтады яғни қасиеті құранда ол алла тағала алла тағаладан серік қосудан барлық күнәні кешіреді дейді әлеуметтік желіде сөйлеген кезде Алла тағалаға сиріқ қосудан сақ болуымыз керекпіз алла тағала өйткені барлық күнәні кешіреді барлық күнәні кешір тек қана серық қосу кешірмейді екен сол себептен үлкен ауыр күнә міне біріншісі ә, қосу одан кейінгісі ә, басқа бір адамдардың ә, наным сеніміне тиісіп немесе бір мүмін мұсылманмын деген кісіні кәпір деп айыптау тілімізден байқамай кейде шығып кетуі мүмкін пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи аалам кімде кім, дейді, кім дейді, бір мұсылманға кәпірсің деп айып тағатын болса оны өлтіргенмен тең дейді яғни бір мұсылманның сеніміне байланысты басқа бір нәрсені айтып немесе кәпірге шығару оны өлтіргенмен теңдей бір үлкен бір ауыр күнә екен сол себептен де әлеуметтік желіде осындай айтылатын сөздерге өте мұқият болу керек және де осы әдептіліктің бірі өзіне қатысы жоқ нәрсемен айналаспау өзіне қатысы жоқ нәрсеге кіріспеу жалпы өзіміздің қазақ халқында қалыптасқан дәстүрлердің бірі ә, сөйлеген кезде араласып жағыласып кетпеу әсіресе үлкендер сөйлеп жатқан кезде сөйлеп болып одан кейін сөйлеуге рұқсат алу бізде ол жақсы қалыптасқан бір әдептердің бірі ал енді кейде көріп жатамыз біреуі сөйлеп жатқан уақытта оның сөзіне араласып жағаласып сөзін бұзып кету әлбетте дұрыс емес яғни бірінші әдептілік жөнін ұмытпауымыз керекпіз пайғамбарымыздың әрі осыған байланысты айтылған сөздер бар бұл сөздерінде көркем мұсылманның мінезі өзіне қатысы жоқ нәрсені тәрк ету тастау яғни біреудің ісіне араласу бұл көркем мінезіліктің бір ісі емес көп сөз сөйлеу сөзді көбейту көп, көп сөйлеудің өзі дұрыс емес көп сөз сөйлеуге байланысты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам хадистерінде былай дейді кімде кім, де кім аллаға және ақырет күніне иман келтірсе жақсы сөз сөйлесін немесе үндемесін дейді мұсылман адам пайғамбарымыз саллаллаху алейхи сөздеріне өте мұқият көңіл аударып амал етуге тырысу керек ал енді әрқайсымыз орынсыз сөйлей берсек көптеген қателікке барып қалуымыз әбден мүмкін мынау аталарымыздың сөздері бар сөз қадырын білмеген өз қадырын білмейді дейді яғни сөздің қадірін білмесе ол өзінің қадірін де да білмейді Яғни, өзінің қадырын көп сөйлеп түсіріп алады екен әлбетте көп сөйлеу арқылы адамды біз кейде жалықтырып жібереміз таза мінсіз асыл тас су түбінде жатады таза мінсіз асыл сөз ой түбінде жатады дейді яғни ә, тек қана маңызды болған нәрселерді айтып жүру керек екенбіз азғындықты жариялауда тілге еркіндік беру яғни кейде әлеуметтік желілерде бір бірімізге бір бейнероликтерді таратамыз кейде бір нәрселерді бейнероликті түсіріп жатқан кезде ә, тілімізге еркіндік беріп балағат сөздерді ә, бұғауыз сөздерді жаман сөздерді айтып қоямыз ал енді тілге осындай бір еркіндік беру мүлдем дұрыс емес пайғамбарымыз саллаллаху алейхи алм сөзінде былай дейді шынында бір сөз алла тағала сол сөзі үшін оның дәрежесін көтеріп мерейін өсіреді дейді ал енді бір сөз үшін алла тағала оны тозаққа түсіп қорғалады дейді бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасаламның сөздерінде келіп нәрсе яғни бір сөзіміз үшін кейде тозаққа барып кетуіміз әбден мүмкін яғни ол жаман сөз лайықты емес сөз алла тағалаға қарсы келетін сөз болуы мүмкін Али алии айтады, өз күнәсін жариялап және оның сөзін біреу тыңдап басқаларға жеткізу оның өзі сондай күнәға тең болады біреудің бір айыбын тыңдап немесе біреудің істеген күнә ісін тыңдап оны басқа біреуге жеткізе берсек яғни сол істі істегендей бір күні арқалайды екенбіз сол себептен де өте бір қажетті болған ойымызды жадымызда сақтап жүру керек нәрсе біреудің күні істерін айтылып жатқан болса бауырым алла тағала жасырған нәрсеңді сен оны жария қылма деп біз тоқтату керекпіз әлбетте оны біз естіп алғаннан кейін ө, басқа біреуге пәленше осындай күнә істепті деп жария қылуымыз мүлдем қажет жоқ яғни сол күнә істі істегенде біз күнә арқалайды екенбіз қазіргі таңда әлеуметтік желіде басым көпшілігіміз бір, бір біріміздің қателіктерімізді кемшіліктерімізді айыптарымызды емін еркін айтып отыра беретін жағдайға түсіп кеттік ал енді бұл әлеуметтік желі деген бұл басқа бір әлем емес бұл әлеуметтік желіде мұсылман өзін көрсетеді мұсылман адам жалпы не болу керек өзін мұсылман екенін тілімен де сөзімен де ісімен де іште болсын сыртта болсын көрсете білу керек сөз таластыру сөз таластыру, таластыру. бұл да әдептерің бірі әлбетте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам сөз таластыруды ұнатпаған риуаяттарда хадистерде келеді бір күні біз бір мәселеге байланысты сөз таластырып отырған едік біздің таласып жатқанымызда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам қасымызға келіп ашуланып қарады дейді ондай ашу үстінде біз көрген жоқ едік яғни осы хадисте пайғамбарымыз саллаллаху алейхи әлгі екі адамның тартысып жатқандығын ашуланып келгендігін айтып жатыр мін сол уақытта пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам мүмін мұсылман сөз тартыспайды дейді яғни отырып алып Ә, бір бірімен айтысып бір бірімен таласып отырмайды пайғамбарымыз саллаллаху алейхи айтады мен үшін сендердің жек көрінушілерің және де қияметте менен алыс болатындарың көп сөз сөйлегендерің тәкаппарланып сөйлейтіндерің дейді бұл хадистен біздің түсіненіміз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның алдында ең ең жек көрінішті адам және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи қиямет күніні қиямет күнінде ұзақ болып алыс болатын адамдар олар көп сөз сөйлейтін сөйлеген сөзінде ешқандай бір тоқтамы жоқ және де сөйлеген сөзінде тәкаппарлан сөйлейтін адамдар екен және соның ішіндегі қажет болған тағы бір нәрсе ол қарғап сөйлеу отырып алып біреуді жамандау біреуді қарғау бұл мұсылманның көркем мінездерінен емес бұл жөнінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи мүмін мұсылман еттеуші адамдардан емес дейді яғни қандай да бір адам бізге зұлымдық жасаса да біреуден біз зардап шексе де оны қарғап сүлеуден біз сақ болуымыз керек өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам мүмін мұсылман еттеуші адамдардан қатарына емес дейді яғни сабыр етіп алла тағалаға жалбарынып жақсы дұға етуіміз керекпіз ал енді көбіне желіде отырып пәленшенің Ө, ісіне байланысты отбасына байланысты өзінің жеке өміріне байланысты қарғап сүлеу бұл да көркем мінезге сай келмейді және сол әдептердің бірі әзілдің шегін білу әзіл дегенде өз орнымен болған жайға байланысты шындықты айта отырып әзілдеген дұрыс осыны пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам көрсетіп кетті бір күні пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ассалам сахабалармен отырған уақытта қасына бір қарт апа келеді қарт апа пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға мен жұмақтағылармен бірге болғым келеді маған дұға етіңізші деп өтініш сұрайды сол уақытта пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам әлгі қарт апаға қарап уа апа жәннатқа жұмаққа қарттар кірмейді деп жауап береді әлгі апа көңіл күйі түсіп жылап қайтып кетеді сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи усам кейінен шақырып айтып алла тағала қарттарды сол қарт күйінде жұмаққа кіргізбейді қарттарды жас күйінде жұмаққа кіргізеді деп түсіндіреді яғни yani, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам бұл ә... сөзінде әзілдеп әрі ақиқатты айтқанын түсінеміз әзілдегенде кейде желіде отырып алып орынсыз ұятсыз тағы яғни, менде, менде басқа нәрселерді жария қылып жібереміз яғни бұл да мұсылманның әдептерінен емес пайғамбарымыз саллаллаху алейхи өзінің сөздерінде келтіреді мұсылман адам тілімен де ісімен де басқа біреуге зиян тигізбейді яғни осы әлеуметтік желіде әзілдеймін деп немесе бір таң қалдырамын деп өзіміздің тілімізбен немесе ісімізбен біреуге зиян тигізіп қойсақ пайғамбарымыздың айтқан ісін айтқан сөзін орындамағанымыз болады яғни еш уақытта ә, әзілдегенде біреудің айыбын ашып оны ә, мазақ қылып ә, жария қылудың түсірудің қажеті жоқ екендігін осы айтылған хадистерге қарап түсінеміз әлеуметтік желіде өте жиі кездесетін істердің бірі бұл өтірік айту өтірік айту білеміз бұл мұнафиқтың ісі мұнафиқтың бір белгісі пайғамбарымыз саллаллаху ә, алейхи уассалам мұнафиқтың төрт белгісі бар деп айтып кетеді сол сипаттардың бірі ол ә, аманатқа қиянат жасау уәдесін орындамау уәдесін бұзу сөйлеген сөзінде өтірік сөйлеу тарса қалса дау шығару міне енді осы құрметті жамағат осындай ә, бір жаман сипаттар қайсы бірі біздің бойымызда табылып жатса дереу арылуымыз керек екен өйткені бұл сипаттар жақсы сипаттар емес бұл сипаттар мұнафихтардың сипаттары ал мұнафихтар білеміз пайғамбарымыз саллаллаху аейхи хадистерінде келеді ол тозақтың ең түбінде азапталады дейді құрметті жамағат осы әлеуметтік желі әлбетте бұл көпшіліктің көретін орны көпшілік оны қарап отырады сол себептен де әрбір айтқан сөзімізде ісімізде Ә, көрсетіп немесе айтып жатқанымызда мұқият болуымыз керекпіз сол себептен де құрметті жамағат ә, мынау осы айтылып кеткен нәрселерден сақ болайық алла тағала баршамыздың дұғамызды қабыл етсін алла тағала жақсылықтарда қуаныштарда жүздесуді нәсіп етсін алла разы болсын ассалямалейкум